Осы алапат өртке байланысты мемлекет басшысының 11-13 маусым күндері Вьетнамға жоспарланған ресми сапары кейінге шегерілді. Қасым Жомарт Тоқаев шұғыл кеңес өткізіп апаттан зардап шеккендерге көмек көрсету шараларын қабылдау үшін өңірге аттанбақ. Президент өртті сөндіру бойынша үкімет пен жергілікті әкімдікке нақты тапсырма берді. Азаматтар мен олардың мүлкін қауіпсіздігін қамтамасыз етуді, өрт сөндіру техникалары мен қолда бар ресурстарды жұмылдыруды жүктеді.